Сәлем, достар! Бүгін сіздермен баклажаннан салат жасаймыз. Видеона са лайк басып, жаңадан рецепт жіберу үшін тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Баклажанымызды жуып, тазалап, ұзын-ұзын ғып турап аламыз. Туралынған баклажанымызды ыдысқа салып, дұз салып, жақсылап араластырып, 15 минутқа қойып қоямыз. Баклажанымыздың суы шығу керек. 15 минут тұрғаннан кейін баклажанымыздың суын төгіп, салқын сумен жуып аламыз. Салқын сумен жуып алған баклажанымызды қызып тұрған майға екі жағын қызартып, қорып аламыз. Қызғарған баклажанымызды алып, ыдысымыздың астына салфетка төсеп, салып, суытамыз. Баклажанымыз суығанша қызанағымызды ұзын-ұзын қып турап аламыз. Піскен жұмыртқамызды да ұзын-ұзын ғып тураймыз. Сарымсағымызды ұсақтап турап, немесе теркадан өткіземіз. Оға майонез қосып, жақсылап араластырып аламыз. Салатымыздың үстіне салқындаған баклажанымызды қосып, дәміне қарай бұрыш қосамыз, тұз қосамыз. Майонезімізді салып, жақсылап араластырамыз. Салатымыз өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, жаңадан рецепт жіберу үшін тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Әлі де жаңадан рецептер болады. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет сіздерге.